Павлодарда 3 жасар бүлдіршін уланып қалды. Анасы оған дәргердің жазған рецепті бойынша дәріханадан сатып алған препаратты берген. Қабылдай сала бала құса бастайды. Жедел жәрдем шақырады. Іле антидепрессанттармен уланды деген диагнозбен ауруханаға жатқызылды. Фармацевт ошиблась и продала горожанке лекарства не по назначению. Фармацевт қателесіп қала тұрғынына басқа дәріні сатқан анықталды. Енді ол кәсіби міндетіне салық қарағандығы үшін жауап береді. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды.